Жастар мерекесінде жалағаштықтарға ерекше сый жасалды. Түрлі салада еңбек етіп жүрген буын өкілдерінің басы жастар лагерінде құралды. Сондай ақ бұл күні алғаш рет аудан әкімінің жалын жастар сыйлығы табысталды. Жастар ресурстық орталығының бастамасымен болған ұсынысты аудан әкімі қолдап, биыл алғаш рет жастар лагері құрылып отыр. Мұнда әрбір елді мекеннен жиылған жастар 3 күн бойы табиғат аясында демалды. Алғашқы күні өңірден шыққан танымал азаматтармен сұхбат құрған жастар, екінші күнде рухани салаға арнады. Белгілі жырау, айтыскер ақын жалағаштың тумасы Айдос Рахметов жыр толғаулар айтып, тыңдаушылармен ашық пікір алмасты. Келелі кездесулерден соң жастар арнайы шақырылған IT саласының мамандары мен білікті тренерлерден бизнес бастаудың қыр сырына қанықты. Лагерге келгелі өзіме нағыз достар таптым, ағалар таптым, бауырлар таптым. Осы лагердің ұйымдастыруына атсалысқан осы жастар орталығына, әкімшілікке, Темірғазы бірлестігіне алғысымыз шексіз. Биыл аудандық деңгейден басталып жатса, келер жылы облыстық деңгейден басталады деген үміттеміз. Жастар осындай алаңдарда көбіне көп жазғы өзінің бос уақытын ұйымдастыру кезінде, жазғы тынығу кезінде осындай басқосулардың көп болғандығын, алаңдардың осындай ұйымдастырылғандығын ұйымдастыру керектігі жөнінде ұсыныстар білдіріп тұрады. Ең алғашқы аудандардың бірі ретінде мына Жалағаш ауданы әкімдігі жастардың бұл бастамасына қолдау білдіріп, мынау елді мекен Жалағаш ауданына қарасты елді мекен жастарының осы жазғы лагерге басын қосып, олардың түрлі бастамаларына, ұсыныс пікірлеріне, жазғы уақытта дұрыс тынығуларына, бос уақыттан тиімді ұйымдастыруға бірден бір ықпал етіп жатыр екен. Үлкен жақсы бастама. Биыл ауданда алғаш рет жалын жастар сыйлығы тағайындалған. Сыйлықты иелену үшін мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыруға үлес қосып, кәсіптің көзін тапқан, сондай ақ спорт, медицина, мәдениет, білім салаларындағы үздік жас мамандар іріктелген. Жалын сыйлығы талантты деп танылған 10 жасқа табысталды. Жалпы ауданда жастардың ахуалы тұрақты түрде сипатталады. Үстіміздегі жылы мемлекеттік жастар саясатын қаржыландыруға жергілікті бюджеттен 14,077,000 теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 22%-ға жоғары. Жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру мақсатында ауданда 7 мәдениет үйі мен 8 ауылдық клуб, 21 кітапхана, 1 мәдениет және өнер дамыту орталығы, барлығы 37 мәдениет және өнер мекемелері қызмет көрсетіп келеді. Аудан әкімінің марапатына ие болған жастардың бірі Жансұлу Ешімова. Аудандық кітапханада 2014 жылдан бері қызмет жасайтын маман, бұл ынталандыру әрбір жастың қызығушылығын арттырып, жаңа серпінмен қызмет атқаруына септігін тегізеді дейді. Аудан әкімінің жалынды жастар сыйлығы осындай жастарға беріліп жатыр. Бұл сыйлық келесі жылда табысын табады дейді. Осындай сыйлықтар көбейе берсін. Өстіп еңбегімізді елеп, осылай бізге қошемет көрсетіп жатқан аудан әкімімізге мыңда бір алғысымызды айтамыз. Марапат иелерінің тағы бірі Ақбота Бектаева. Ақбота медицина саласының маманы. Ол 4 жылдан бері аудандық емханада еңбек етеді. Аталған сыйлыққа денсаулық саласы бойынша қатысып отырмын және жеңімпаз атандым. Осы жастар арасында осындай шаралары көптен бола берсін әрі қарай. Сонымен қатар жастарды бұл шаралары жігерін арттырып, одан әрі күш-қуатын арттырады деген ойдамын. Еңбек еленген жастардың ертеңге деген көзқарасы ерек. Бұл жастардың жігерін жани түсіп, қабілет қарымын танытуға басталған қадам. Шынында жастар мұның жай сыйлық қана емес, артылған сенім екенін де ұмытпау қажет. Әділжан Бердеков, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.